Балғындардың жазғы демалысын тиімді жоспарлау күн тәртіпіндегі басты мәселелер қатарында. Оқушы тынығу орындарында демалып қана қоймай, білімін шыңдап, танымын кеңейтуі шарт. Осы мақсатты көздеген жетекші партия өкілдері Арай Санрай лагерінде болды. Ондағы өрендерді үш тілдікке көшу жобасымен таныстырды. Арай Санрай 20 жылдан аса тарихы бар үздік демалыс орындарының бірі. Жылына 1000-ға жуық балғын жазғы демалысын осында өткізеді. Бүгінде тынығу лагерінде жүйелі бағдарлама қалыптасқан. Балалардың демалысын сапалы ұйымдастыра отырып, түрлі үйірмелер арқылы олардың ой-өрісін кеңейтуді көздейді. Бірнеше жылдан бері жемісті жұмыс жасап келе жатқан жобаның бірі ағылшын тілі үйірмесі. Мы, конечно, очень рады, что Нур Отан выступил инициатором такой мощной программы. Нур Отан партиясы осында игі жоба ұйымдастырушысы болғанына біз өте қуаныштымыз. Үш тілді игеру заман талабы. Сонымен қатар жас ұрпақтың жан-жақты дамуы үшін де әсері мол. Сондай-ақ, біздің лагерде ағылшын тілі үйірмесі жүргізіліп келе жатқанына 20 жылға жуықтады. Бұл жоғары сұранысқа ие үйірмелердің қатарынан. Жастардың білім кеңістігінде еркін самғауына ағылшын тілінің тегізер ықпалы зор. Болашақ ұрпақтың білім көкжиегінде биікті бағындыру үшін де тіл білу артықтық етпейді, дейді Нұр Отан партиясы облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Ибадулла Құттығожаев. Бұл жерде демалып отқан көбісі мына шалғай ауылдардан келген көп балалы отбасының балдары. Біз балалар үйінің балдары бар. Бұлардың бәріне бұндай жазда мүмкіндік бола бермейді. Қазір үйлерде қарасаңыздар, балдар айфон ұстап, яғни қышқандай қосымша қимыл істеңе жоқ, азынан кешке дейін жатады жағдай болады. Ал лагерде міне жаңа дос табады. Достар арқылы, яғни өздерінің бір-біріне деген сыйластық қалыптасады. Отанға деген сүйіспеншілік қалыптасады. Бұл жерде білім тәрбие алуы арқылы. Бұл жұмыстар алдағы уақыттарда осы біздің Нұр Отан партиясының әрбір аудандағы қалада филиалдар арқылы бақылауға алынатын болады. Тынығу лагерінде балалардың демалысын дұрыс әрі тиімді ұйымдастыру үшін жүзу бассейні, шағын футбол алаңдары жұмыс жасайды. Қолөнермен айналысу үшін де барлық мүмкіндік қарастырылған. Шығармашылық қырын дамытқысы келген балғын құмды анимация үйірмесіне қатыса алады. Халықтық партия өкілдері лагерь тынығушыларына көрсетілген қызмет сапасымен қатар жатын орын, асхана жұмыстарын да тексерді. Әділжан Бердібек, Нұрлыбек Нұрмаханов, Шангелді Әлібаев, Қызылорда телеарнасы.